Төрт аяқтыларды екі аяқтылардан, өзі ұша алатындарды өзі ұша алмайтындардан, суда жылдап жүзе алатындарды суда жүзе алмайтындардан қорғау керегін айттық. Естігенде есің екеу түсің төртеу болатын ақпарат көп. Хош, таяқтың екі ұшы бар. Адамдарды аңдардан қорғаудың қажеттілігі туды қазір. Әйтпесе жануарлар адамзатты қоғадай жапырып кетуі ықтимал дейді ғалымдар. Адамды ажалға айдайтын аңдар туралы айтқанда жадымызға бірден қол тырауын, арыстан мен аю, жолбарыс келеді. Бірақ парадокс. Адамзаттың тамшының сабындай қысқа ғұмырын одан әрі қысқартатын тіршілік иелерінің тізімінде бірінші орында шыбын шіркей тұр. Олар адамды шағады, тиісінше түрлі қауіпті инфекцияларды таратады. Көзге көріне қоймайтын шіркейлер таратқан инфекциялардың салдарынан жылына әлемде 725 мың адам көз жұмады. Адамға ата жаулардың екінші сатысында адам тұр. Иә, біз бір-бірімізді өлтіруден алдыңғы сатырамыз. Жылына кісі қолынан қаза табатын кісілердің саны 580 мың. Одан кейін жыландар. Бауырмалдылығы жоқ бауырмен жорғалайтындардың уынан бір жылда 50 мың адам тіл тартпай кетеді. Одан кейінгісі біздің өлкеге жақын, ол құтырған иттердің иттігі. Жылына ит қапқан 25 мың адам одын жеге аттанады. Ырылдайсың, қаппайсың деген сөз бұларға жүрмейді. Ал бәріміз қорқатын, тісінің көзі түсіңді бұзатын қолтырауындар жылына мың адамды жеп тынады. Аз емес, өкінішті. Бүкіл әлем адамды аңдардан құтқару үшін аянып қалмауда. Осы тізімнің ішіндегі бізге бір табан жақын қауіп құтырған иттер проблемасы. Қазақстанда тым өткір. Ит қапқандар ауруханада жатқандар көп. Жылына Қазақстанда 350 мың қаңғыбас ит өлтіріледі. 2016 жылы көше кезген ит пен мысықтың көзін жоюға қазынадан 800 миллион теңге жұмсалса, 2017 жылы 1 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Миллиардтарға өлтірілген ит пен мысықтан, адамдарды қынадай қыратын аңдардан адамзатты қорғау мүмкін бе? Бөлінген ақша қайда кетті? Кімнің қалтасында? Азамат Бейбітұлы айтады, біз көрейік. Ит үй жануар, бірақ үйсіз жүргендер көп, қаңғыбас иттер көбейген. Салдардан қауіп қатер артты, нақты мысалдарға көшелік. Атырауда соңғы апталарда иттің адамға шабуы, қабуы жиілеп кетті. Соңғы оқиғада аңға салынатын ит 2 жасар баланы талап тастады. Оқиға қала іргесіндегі Жұлдыз 2 ықшам ауданында болды. Куәгерлердің айтуынша қабаған ит сәбидің басынан түстеп сүйрей жөнелген. Баланы ата-анасы құтқарып қалды. Сәбидің басы мен қолына зақым келген. Қазір ол ауруханада жатыр. Полицейлер иттің иесін тауып, әкімшілік жауапкершілікке тартты. Жалпы өңірде жыл басынан бері иттен зардап шеккен тұрғындардан 900-ден астам арыз түскен. Үстінде отыр, өзіме қарай ырылдап тұр, үйден қарсы ұстап қолмады. Түскен балға алып, балғаны алып, итке қарсы жүгірдім, мен баланы құтқаруым керекпін ғой. Бала жағдай ауыр болып, сол жерден жуылып, шайылып, ранысын тазартып, шоп салып, тігілді. Бірінші көмек көрсетілді балаға. Баланың қазір жағдайы орта дәрежеде, лечениесін алып жатыр. Тағы бір оқиға тұтас елдің зәресін алып қайғыртты. Қарашаның 11-інде Қарағанды облысының Сәтбаев қаласында 6 жасар қызды қаңғыбас иттер талап тасты. Баланың шырылдаған дауысын естіген ата-анасы далаға атып шығып, араша түскен. Дереу жедел жәрдем шақыртылған. Алайда ауыр жарақаттан сәби жан тапсырған. Жан түршігерлік оқиға кешкілік қала маңындағы саяжайлар аумағында болды. Полиция қызметкерлері отбасының осы саяжайда тұратынын анықтады. Сол күні бала аулада үлкендердің қарауынсыз ойнап жүріп, бұралқы иттердің ортасында қалып қойған. Қайғылы оқиға бойынша қылмыстық іс тіркелді, тиісті сараптамалар тағайындалды, оқиғаның мән-жайы анықталуда, полиция қызметкерлері мен ит аулайтын ветеринарлық қызметке ұйғарым жіберілді. Сәтбаев қаласының ветеринарлық қызметіне қаңғыбас иттерді атуға биыл бюджеттің 6 миллион теңге қаржысы бөлінгенімен саяжай аумағы тізімге енбей қалған. Салдарынан ондағы иттердің саны көбейіп кеткен. Өкінішке қарай мұның соңы қайғылы оқиғаға ұласып отыр. Жалпы облыс бойынша биыл қараусыз қалған ит мысықтардың көзін құртуға 69 миллион теңге бөлінген. Осы уақытқа дейін 18 мыңға жуық ит пен мысық өлтіріліпті. Етті қасыр. Атырау облысында ит қана емес, қасқырдан да қауіп артқан. Азғыр өңіріндегі мал шаруашылықтары құмның қасқырларынан зардап шегіп отыр. Шалғайдағы шопандардың от қаруларын полицейлер жинап алған, мылтықсыз қалған қойшыларды түз тағыларының басынғаны сондай алдарындағы малды тартып жей бастапты. Күні кеше қасқыр шауып,
бір бас қойымды тартып жеп кетті. Оған қалай айтамын, мылтық жоқ атайық десек. Мылтықты баяғы жинап алып кетті. Оған қазір 40 документ керек. Мылтығымыз жоқ, қалай бағамыз. Енді шопандарға қару иелену үшін алдымен құжаттарын рәсімдеу керек. Содан кейін учаскелік инспектордың рұқсатымен ғана мылтық сатып ала алады. Қош, жан жануардан адамның зардап шегуі бізде ғана емес, көршілес елдерде де болып жатыр. Мысалға, былтыр Ресейде 353 мың адамға жануарлар шабуыл жасаған. Оның 98 мыңы 14 жасқа дейінгі бала. 2018 жыл бұл сан 380 мың болған. Сочиде ер баланы аюлар кеміріп тастаса, иттердің балаларға шабуыл жиілеп кетті. Свердлов облысында да түлкі ер адам мен итін талап тастаған. Ал ресейліктер болса, жабайы жануарды үйде асырауды сәнге айналдырып отыр. Енді жабайы жануарлар мен қоғамға қауіпті деп саналатын кейбір ит түрлерін үйде асырауға тыйым салынбақ. Соңғы кездері жабайы жануарларды үйлерінде асырайтындардың көршілерінен арыз шағым көбейіп кетті. Крокодил жоғалып кетті, немесе аю иесіне шабуыл жасады дегенді жиі еститін болдық. Бұл жыртқыш аң екенін ескеруіміз керек. Олармен ойнаймыз деген балалардың өміріне қауіп төніп тұр. Ақмола облысы Қажымқан ауылы, Нұрсұлтанның іргесіндегі елді мекен. Мұнда 2018-дің көктемінде 6 жасар баланы өз иті ауласында талап өлтірген еді. Ауыл тұрғындары сол оқиғадан бері иттерден қорқып қалған. Бірақ әлі күнге дейін ауыл іші қаңғыбас иттерге толы. Топтасып әлі өткен кеткен көріп жүр. Әне қараңыздар, ар жақтарыңызда қалып қаншама иттер жүгіріп жүр әне. Осы жерде бос көп. Өзі қаңғыбас иттер ғой енді солар. Солар құрту керек. Олар енді адамға шабуыл жасайды қыстың күні. Қараңғыда бала шағалар жүреді көшеде. Ары бері жұмыс шаруасымен жүреді. Үлкен адам болса да қауіптендіреді. Әдем үйіне келе жатқан кезде сол кезде иттер көп болады осы жерлерде. Сол иттер біздің соңымызда қуып сөйтеді. Сол кезде таяқпен жүгіріп сөйтіп қашып сөйтіп әйтеуір тәтеміз үйімізге жетеміз ғой. Қаңғыбас иттер енді салынып жатқан үйлер мен бос тұрған ғимараттардың ішінде топтасып паналайды екен. Нәтижесінде кей көшелерде иттер өте көп шоғырланған. Бұл ауылдың балаларына дейін таяқ ұстап жүреді. Таяну үшін емес әрине, қорыққандықтан. Өйткені қаңғыбас иттер көп, әсіресе кешке көбейіп кетеді екен. Жергілікті әкімдік шара қолданбайынша тұрғындарға төзімнің таяғына таянудан басқа амал жоқ. Енді елорда ахуалын айтсақ, әлбетте шаһардың ішінде қаңғыбас итті сирек көресіз. Бірақ қаланың шет жақтарында және саяжайларда ит пен мысық көп. Биылдың өзінде 1692 адам жануарлардан зардап шегіпті. Оның 944-і иттен. Жыртқыш аңдардан ешкім зардап шеккен жоқ. Жалпы Нұрсұлтанда итті атып өлтірмейді. Пневматикалық қарумен атып, әрекетсіз етуге қабілетті препараттар қолданылады. Осы уақытқа дейін бұл қолданып жатқан препарат дейді ғой, дәрілерден иттің өлімі тіркелмеген бұл қала бойынша. Иттерді аулағаннан кейін оны ең бірінші 10 күн қалай қарау дейді ғой, наблюдение, карантиндік аумаққа қойылады. Сол аумақта олар 10 күн ветеринарлық врачтың тексеру бойынша қадағалауда болады. 10 күннен кейін ғана оны жалпы аумаққа өткізіледі. Жалпы аумақта олар 60 күн ұсталады. Одан кейін волонтерлер сол ит пен мысықтарды асырап алғысы келетін адамдарға таратады екен. Қорыта айтқанда, үй жануарлары мен жалпы жануарларды өлтіру әлбетте дұрыс емес шығар. Бірақ жануар адамға, әсіресе балаларға қауіп төндіріп жатса, көз жұма қарамай, көзін жойғаннан басқа амал жоқ. Азамат Бейбітұлы, Жанболат Қолдабай, аймақтағы тілшілердің көмегімен мәселе.